Қиямет күнінің патшасы. Ол күнде ақиқат пен жалған ажырайды. Ол күнде сенің ағашкаң, көкешкаң бәрі тынады. Өзімен өзі кіретін жеріне кіріп кетеді ол күні. Ол күн әділ үкім шығарылады. Қош, бенде, тұр. Қош, не істедің? Мен сені хайуан емес, адамзат қылып жаратып қойдым. Саған көз бердім, мұрын бердім, құлақ бердім, аяқ бердім, денсаулық бердім. Тіптен ұрықсыз болмасын деп ұрпақ бердім. Не істедің деп сұралынады адамзат ең бірінші, қараңыздар. Не істедің сол кезде? Әй, әшейін бұл арабакеш болмасын, диқан болмасын деп тұрып, сені әкім қылып қойдым. Не істедің сен? Не істедің? Өзіңнен жоғарыларға подхалимшілік қылып тұрып, анаусын әпердің, мынаусын алып бердің. Бірақ бір рет мешітке келіп намаз оқыдың ба деп сұралғанда, не деп жауап береді екен біздің көкешкаларымыз, ағашкаларымыз? Ешкім жауап бере алмайды. Сол күнде әділ үкім шығарушы Аллах субханала тағаланың өзі ғана ол күнде таразыны белгілейді.